2022 жылы бақытты отбасы 2010-2020 жобасы бойынша 449 отбасыға лимит бөлінді. Оның ішінде көппалалы отбасылар 195, мүгедек бала асыраушы отбасылар 35, толық емес отбасылар 219 жанұяны құрап отыр. Аталған бағыт бойынша өтінімдер 20 маусым мен 19 шілде аралығында отбасы банк акционерлік қоғам арқылы жүзеге асырылуда. Толығырақ әріптесім тарқатып айтсын. Бүгін Шымкент қалалық ақпараттық коммуникациялық орталығында қалалық тұрғын үй басқарма басшысы Жанат Өтебаева мен отбасы банк акционерлік қоғамының Шымкент қалалық филиалының директоры Дәурен Саудабаев пен оның орынбасары Нұрлан Сұлтанов баспасөз отырысын өткізді. Онда аз қамтылған отбасыларды несиелендіру бойынша түрлі тақырыптар қозғалды. Белгілі болғандай, отбасы банк арқылы тұрмысы төмен отбасыларға жылдық 2%-дан аспайтын сыйақы мөлшерлемесімен бастапқы жарна 10%-дан кем емес мөлшерде 20 жылға тұрғын үйді сатып алуға несие беру қарастырылған екен. Бұл бағдарламаға тұрғын үй кезегінде тіркелген көп балалы толық емес мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар қатыса алады екен. Бүгінгі тұрғын үй басқармасы тарапынан және елімізде азаматтардың баспаналы болуына барынша ықпал ету мақсаттарында түрлі жеңілдетілген тұрғын үй несиелік бағдарламалары қарастырылған. Атап айтатын болсақ, 2022 жылы Шымкент қаласына бақытты отбасы 2010-2020 бағыты бойынша 449 отбасына лимит бөлінді. Оны атап өтетін болсақ, оның ішінде көпбалалы отбасылар 195, мүгедек бала асыраушы отбасылар 35, толық емес отбасылар 219 лимит бөлінді. Аталған бағыт бойынша өтінімдер қабылдау 20 маусымнан 19 шілде аралығында отбасы банк интернет ресурсы арқылы жүзеге асырылуда. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының бақытты отбасы 2010-2020 бағыты аясында 2019 тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционер қоғамы арқылы аз қамтылған отбасылар несиелендіру шарттары бойынша кезекте тұрған 2021-292 отбасы тұрғын жаймен қамтылған. 2020 жылы Шымкент қаласы бойынша несиелік тұрғын үйлер бақытты отбасы 2010-2020 бағыты бойынша 292 отбасы жеңілдетілген несиелік пәтермен қамтылған. Сонымен қатар 2021 жылғы өңірлерге берілген лимит көлеміне сәйкес 589 отбасы несие негізінде тұрғын үймен қамту жоспарланып отыр. Көпбалалы отбасыларға 255, мүгедек бала асыраушыға 285, толық емес отбасыға 49. Бүгінгі таңда 363 отбасы несие негізінде тұрғын жаймен қамтылған. Аталған бағдарламалар қатысушыларына әлеуметтік көмек ретінде алғаш жарнаны жабуға қайтарымсыз негізде биыл да 500 азаматқа 1 миллион теңгеден сертификат ұсыну қарастырылып отыр. Енді қысқаша 2010-2020 бағыты бойынша айтып өтетін болсақ, ол отбасы банкісі арқылы тұрмысы төмен отбасыларға жылдық 2%-дан аспайтын сыйақы мөлшерлемесі бастапқы жарна 10%-дан кем болмау керек, 20 жылға тұрғын үйді сатып алуға несие беру қарастырылған. Бағдарлама тұрғын үй кезегіне тіркелген көпбалалы толық емес мүгедек балаларын тәрбиелеп отырған азаматтарға қатысты. Сонымен аталған бағытқа қатысатын азаматтарға қойылатын талаптарға тоқталсақ, ең алдымен Қазақстан Республикасы азаматтығы болуы шарт. Өтініш берген күнге өтініш берушінің және онымен бірге тұратын отбасы мүшелерінің ел аумағында меншік құқығында үйлері болмауы керек. Сонымен қатар өтініш берушімен және онымен үнемі бірге тұратын жанұя мүшелерінің әрқайсыларында соңғы 6 ай ішінде айлық табысы 115905 теңгеден аспауы шарт. Біздің баспана маркет сайтына кіріп, бақытты отбасы бағдарламасы аясында өз өтінішін бере алады. Айта кететін нәрсе, бұл тек әр регионның өзіндік лимиті болады. Бұл Шымкент қаласы бойынша 449 адам деп жобаланып отыр. Соның ішінде негізгі акцент дейміз ғой, енді мүмкіндігі шектеулі бала асыраушыға беріледі. Себебі өткен жылы 369 адамға берілетін белген болса, соның 160-на жуығы мүмкіндігі шектеулі бала асыраушы отбасыларға берілді. Толық емес отбасыларға 30 адамға бердік және көпбалалы отбасыларға 178 адамға берілген болатын. Енді бұл жылы біз қазір өтінішті қабылдауды бастадық. Жалпы осы күнге дейін 18 мыңға жуық өтініштер түсті. Жалпы өту тәртібін түсіндіретін болсам, бұл тәртіп кезекке тұрған уақытысына қаралатын болады. Бұл, мысалға, өтініш бергендерін саны өткен жылы мен салыстырғанда тек Шымкент қаласы бойынша 3500 адам болатын болса,
сол 3500 адамның тек қана 369 адамы қазіргі таңда айлық көрсеткішін растап алған. Үй алғаннан кейін, айлық көрсеткішін растағаннан кейін, конкурстан өткеннен кейін ол кісілерге біз 6 ай уақыт береміз. 6 ай уақыттың ішінде айлық көрсеткішін растап, өзінің бірінші немесе екінші нарықта қалаған үйін алуға мүмкіндігі бар. Енді бүгінгі таңда қазір өтініштерді қабылдап, жалпы электронды түрде өтеді. Бұл жерде дата постановки, жаңа айтып өткенде, дата постановки на учет, кезекке тұрған уақытына қараймыз. Қазір айтатын Шымкент қаласында тұрған тұрғылықты тұрғындар осындай мүмкіндікті пайдалану үлкен пайдалану мүмкіндік болып тұр. Сол себептен қазірден бастап осы баспана маркет сайтына кіріп өтініштерін беруге мүмкіндік бар. Сондай-ақ қазіргі таңда тұрғын үйлердің жалдау ақысын субсидиялау бойынша өтінімдер 2022 жылдың 18 сәуірінен бастап қабылданған болатын. Қазіргі таңда тұрғын үйдің ақысын субсидиялау бойынша 1201 азаматтардың өтінімдері қабылданған. Аталған субсидиялау жұмыстарының бағыты келесідей талаптардан тұрады. Сәуір айынан бастап субсидиялауды бастадық. Жалдамақы пәтердің субсидиялау. Бұл тәртібін айтып өтетін болсам, бұл жалдамалы пәтердің жарты ақшасын төлеуге мүмкіндік бар мемлекет тарапынан. Бұл мемлекет тарапынан жалпы бұл Қазақстан бойынша 70 мың адам, Шымкент қаласы бойынша 8841 адам белгіленген. Соның ішінде қазір бізде мынау аманат партиясында біздің кеңесшілер тобы, менеджерлер отыр. Сол жерде жаңадай өтініштерін қабылдауға мүмкіндік бар. Қазіргі таңда одобренный заявка дейміз ғой, келісім алған заявкілер бүгінгі таңда 1244 адам өз жаңадай келісімін алды. Енді қазіргі таңда сол қаражатты бюджет республиканский және жергілікті атқарушы бюджеттен ақша бөлінген жағдайда осы тамыз айынан бастап жаңағыдай субсидияларды төлеуді бастаймыз деп жобалап отырдық. Субсидия алуға мүмкіндік кімдер ала алады деген сұраққа жауап берсем, төрт түрлі категория: көп балалар, бірінші екінші топ мүгедектер және жетім балалар және жетім бала асыраушы жанұялар алуға мүмкіндік бар. Бұл кісілер жаңағыдай қалай өтініш беріледі? ЕЦП ключі болатын болса және аманат партиясының жанында орналасқан біздің кеңсемізге баратын болса, сол жерде біздің кеңесшілер тобы көмектесіп өтінішін беруге мүмкіндік бар. Бұл жалпы субсидияның тиімділігі жаңында өзінің белгіленген нормалары бар. Бұл әр шаршы метріне Шымкент қаласы бойынша 2143 теңгеде белгіленген. Ол мысалы орта есеппен алатын болсақ, бұл 3 адамға 40 мың теңге мемлекет тарапынан төленіп береді. Мысалға пәтердің бағасы 80 мың теңге, жалдамалы пәтерлер 80 мың болатын болса, соның жарты ақшасын төлеп береді. Немесе 3 және 5 адамға дейін болатын болса, мысалға 160 мың теңге болатын болса, 5 адамға дейін, соның 160 мың теңгенің жарты ақшасын мемлекет тарапынан мүмкіндік бар төлеуге. Баспасөз отырысында бұдан бөлек тұрғын үй басқармасы мен Отбасы банк акционерлік қоғамының бірлесуімен жастарды үймен қамту бойынша жаңа жобалардың қолға алынатыны айтылды. Ендігі жерде аталған мәселелер шешім тапса, бұл туралы халыққа хабарлайтын боламыз, дейді жауапты сала өкілдері. Шапағат Олиханқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.